Қарбыз, өрік, табиғи бал, жаңғақ және кеткен жеміс. Бүгін Астанада Тәжікстанның ауыл шаруашылығы халық өнерімен және ұлттық тағамдары өнімдерінің жәрмеңкесі басталды. Мұнда Соғды облысының шаруалары мен қолөнер шеберлері жұртшылыққа өз өнімдерін ұсынып отыр. Сөрелерге былғарыдан, керамикадан, ағаштан жасалған ұлттық қолөнер бұйымдары қойылған. Жеміс-жидектің түр-түрі де елордалықтарға арзан бағамен сатылып жатыр. Тәжік аспаздары палау басып, көпшілікке тәтті дәмдерінен дәм татқызды. Тәжікстанның ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі Астанада тамызды. 10 мен 11 күндері аралығында Барс Арена спорт кешенінде іргелес аумақта өтеді. Мы в эту ярмарку привезли около 1000 тонн. Біз бұл жәрменкеге 1000 тоннаға жуық тауарда келдік. Мұнда Соғды облысындағы барлық 18 ауданның шаруалары келді. Өткен жылғы жәрменкеміз Астана тұрғындарына өте ұнаған болатын. Соны ескеріп, биыл өнім түрлерін көптеп әкелдік. Оның үстіне өнерпаздарымызда жұртшылыққа концерт қойып жатыр. Жергілікті халықтың көңіл күйі үшін барымызды салып жатырмыз. Енді біз қазақстандық шаруалардың да жәрменкесін өз елімізде көргіміз келеді. Мен қолөнермен айналысқаннан кейін қолөнершілердің туындыларын көрдім. Расында да мәдениеті өте бір терең, бай, сондай бір алуан түрлі екеніне көзіміз жетіп отыр. Үлкен алғысымды айтамын.